Еліміздің үздік оқырмандары анықталды. Ең кітап құмар қазақстандықтардың тізімінде мемлекеттік хатшы мен бүтін бір сала басшылары бар. Тұмаудың да түрлері болады. Батпандап кіріп мысқалдап шығатын бұл аурудан қалай қорғану керек? Мамандар кеңесі. 4 айда 9900 шақырым. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай қазақстандық екі саяхатшы 25 елді велосипедпен жүріп өтті. Бүгін елімізге Иран Ислам Республикасының президенті Хасан Рухани ресми сапармен келді. Қадірлі қонақты Ақордада Нұрсұлтан Назарбаев қабылдады. Тараптар екі ел ынтымақтастығын одан әрі нығайту жайын қарады. Әсіресе транзит, Тау-кен салаларындағы серіктестікке серпін берілмек. Ресми Тегеран келер жылы Астанада өтетін Экспо көрмесіне де қатысуға ниетті. Әріптесім Сәкен Сейітханұлы жалғастырады. Иран Ислам Республикасының президенті Хасан Рухани әуелі Ақордаға келді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәртебелі мейманды қарсы алып, құрмет көрсетті. Одан кейін дәстүр бойынша екі елдің министрлері таныстырылды. Әрмен қарай қос елдің әнұраны шырқалды. Шағын құрамдағы кездесуде елбасы Хасан Руханидің атқарып отырған еңбегін жоғары бағалады. Өйткені Иранның санкциядан босауына Хасан Рухани көп күш жұмсады. Соның арқасында Иран елі дамудың жаңа кезеңіне аяқ басты. Біздің тәуелсіздігімізді алғашқы болып қолдаған Иран болатын. Сонан бері қандай жағдайда болмасын, қандай Иранға қарым-қатынас болмасын, батыстан Қазақстан өзінің бағытын Иранға деген бір өзгерткен жоқ. Енді біздің қарым-қатынасымыздың стратегиялық жолға түзетін кезі келді. Сондықтан Қазақстан әр уақытта Иранмен тығыз достық қарым-қатынаста болуға дайын. Хасан Рухани бұл сапарының ерекше екенін атап өтті. Себебі Қазақстан мен Иранның қарым-қатынасы бұрынғыдай емес, көркейіп келеді. Ол әрине елбасының сәуір айында жасаған сапарынан кейін анық аңғарылған. Сол уақытта 1 миллиард доллардан асатын келісім жасалған. Құнталған құжат аясында бүгінде байыпты қадамдар жасалып отыр. Қазақстан Республикасының 25 жылдық мерейтойымен сізді және біз үшін аса қымбат Қазақстан халқын құттықтаймыз. Сіздің сәуір айында Тегеранға жасаған сапарыңыз жемісті болды деп айталам. Нәтижесінде маңызды құжаттар бекіді. Менің бұл ресми сапарым сол байланысты әрі қарай нығайтуға серпін қосады деп сенемін. Президент болғалы Хасан Рухани Қазақстанға екінші рет сапарлап отыр. 2014 жылы келгенде Иран санкция құрсауынан шықпаған кезеді. Дегенмен ол уақытта да әріптестігіміз әрлі болатын. Ал қазір Иранның жағдайы тіпті бөлек. Өйткені олар экономикасын әр тараптан дұруға өтті. Мүмкіндік молайып алыс-берістің адымы ашылған кезде Иран біздің елмен байланысты берік етуге тырысты. Өйткені қос ел қашанда дос, әріптес, бауыр. Ядролық бағдарламасына қатысты санкциялар алынғалы бір жыл уақыт өтті. Осы аз ғана уақыттың ішінде Иран өз экономикасын жүйелі дамытып көп табыстарға жеткенін байқап отырмыз. Бұл Иран мен Қазақстан арасында қарым-қатынасқа өзінің ең үлкен ықпалын тигізді. Біз үшін Иранның сіз жүргізіп отырған саясат бүкіл Каспий төңірегіндегі елдер үшін үлкен пайдасын тигізеді деп ойлаймыз. Екі ел теңіз және құрлық арқылы да қарым-қатынасты ширатып отыр. Мәселен, қос елді жалғайтын шойын жол арқылы өткен жылы 544 мың тонна жүк тасымалданған. Дегенмен, діттеген мақсат бұл емес. Өйткені Қазақстан өз тауарларын парсы шығанағындағы елдерге де өткізуге қауқарлы. Қазірдің өзінде Иран компаниялары Қазақстан аумағында жалпы құны 480 миллион доллар болатын ауыл шаруашылығы жобаларын іске асырып жатыр. Ол менің жасаған сапарымның нәтижесінде келісілген мәселе болатын. Біз Иранға тек астық емес, басқа да бірге күнбағыс майын, рапс, арпа, күріш, басқа агро өнімдерді тасымалдауға мүдделіміз және дайынбыз. Қазақстанда екі елдің бірлескен 160-тан аса кәсіпорны жұмыс істеп тұр. Мұндай өндірістер алдағы уақытта көбейеді. Өйткені қазірдің өзінде Қарағанды облысында Иран компанияларымен бірлесіп кен орындарын пайдалану жұмыстары жүріп жатыр. Оның сыртында олар біздің елде геологиялық барлау жүргізуге де қызығушылық танытты. Олардың бұл қадамдарын елбасы қолдайтынын жеткізді. Бұдан бөлек
әуе қатынасы жөнінде біз бүгін келіссөздер жүргіздік. Менің сапарымнан кейін Алматы менен Тегеранның арасында аптасына 3 мәрте авиация көлігі жүріп отатын болады. Оның қазір толығы 65%-ке жетіп отыр. Ендігі жолы Тегеран Астана арасындағы қатынасын жасау мәселесі жасаймыз. Бұның төңірегінде біз виза режимін оңтайландыру, өзара туризмді ынталандыру үшін нақты шараларды жасауды келістік. Бұл жерде кесірін тигізіп отырған екі елдің банк арасындағы өзара есеп айырысу жөнінде мәселелер назардан тыс қалған жоқ, бұны да шешетін боламыз. Қазіргі уақытта әлемде терроризм кесірінен жазықсыз жандар жапа шегуде. Мұндай келеңсіздіктер болмас үшін алдағы уақытта екі ел бірлесіп қажетті шараларды қолға алады. Себебі жұмылған жұдырық қана қатердің алдын алады. Бүгінде Ирак пен Сирияда орын алып отырған жағдай біздің барлығымызды да алаңдатады. Бұл проблеманы шешіп, аталған елдерде тұрақтылық пен қауіпсіздікті қайтару қажет. Азия өңірінің ықпалды елдері ретінде Иран мен Қазақстан әсіресе экономика саласындағы бірлескен күш-жігерін жалғастыра беруі тиіс. Осы жылдың 9 айында тауар айналым 442 миллион долларға жеткен. Меже осы көрсеткішті еселеу. Жоғарыда айтқан әуе жолы мен транзиттік әлеует жанданса, алынбайтын асу болмас. Бұған бірлесіп екі елде күш салады. Сәкен Сейітханұлы, Әлібек Әлиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Сауда айналымы демекші. Қазақстан Иранға қандай тауарлар сатады? Парселінен біз не импорттаймыз? Сәлден соң айтамыз. Әзірге тағы ресми ақпарат. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Еуразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Тигран Саркисянды қабылдады. Кездесуде жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес отырысының күн тәртібіндегі жайттар талқыланды. 2016 жылы Қазақстанның одаққа төрағалығы барысында Еуразиялық интеграцияны одан әрі жалғастыру мәселелеріне қатысты бірқатар маңызды құжаттар әзірленді. Аталған мәселелер алдағы отырыста қарастырылады. Олардың қатарында көлік саясатын бірлесе үйлестіру, кеден заңнамасы, электроэнергетикасының ортақ нарығын қалыптастыру мәселелерін атап өтуге болады. Иран еліне импортталатын барлық тауардың 20%-ын Қазақстанның ауыл шаруашылық өнімдері құрайды. Бұл туралы бүгін Астанада өткен іскерлік кеңесте еліміздің инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек айтты. Екі елдің өзара тауар айналымы қазір 442 миллион доллардан асқан. Айта кетейік, Қазақстан бүгінде Иранға қаңылтыр, арпа, бидай, минералды тыңайтқыштар мен рапс тұқымын көптеп жеткізеді. Ал ел ішіне Ираннан құрма, пісте, лак бояу өнімдері, полиэтилен мен жүзім экспортталады. Импортталады, кешіріңіз. Мы в целом наблюдаем большой потенциал сотрудничества. Ынтымақтастықтың көкжиегі кең. Мәселен, геология, жер қойнауын пайдалану, ауыл шаруашылығы салаларынан бөлек фармацевтика, баламалы энергия бойынша да ортақ жобаларымыз бар. Ал өзге елдермен алыс-берісіміз қандай? Бұл сауалға дайекцияның айдарында әріптесім Ердәулет Байдулаев жауап береді. Ердәулет, сөз өзіңде. Рахмет бауыржан, қайырлы кеш құрметті көрермен. Қуанышты жайт, әлем елдерінің жартысына жуығы шамалы көлемде болса да Қазақстанның тауарын тұтынуда. Толығырақ сәлден соң. Әңгімені 90 жылдардан бастасақ, ол кезде кімге қандай тауар сатқанымызды дөп басып айту қиын. Себебі көршілес елдерді айтпағанда сыртқы сауда саттығымыз қатты дамымаған болатын. Бірен сарын жүк көлігімен басталған алыс-берісіміз көлемі бүгінде әжептеуір ұлғайыпты. Нақты сандарға тоқталсам, әлемнің 119 елі Қазақтың өнімін тұтынуда. Айта кетейік, 25 жылда экспорт бойынша 12 есе өсімге қол жеткізіппіз. Ердәулет, осы сұрақ қойғым келіп отыр. Экспортталатын тауарлар, біздің отандық тауарларды сұрағым келіп отыр. Көлемі, саны, түрлері жайлы ақпаратың бар ма? Әрине, өсім бойынша 10 көрсеткіш байқалады. Бұл бойынша елбасының өзі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған мерекелік жиында айтқан болатын. Тыңдап көрсек. Сегодня Казахстан экспортирует 2500 наименований в 119 стран мира. Мы стали глобальной зерновой житницей. Мы реализуем уже вторую индустриальную пятилетку. Всего построено более 1000 новых производств. Никогда прежде не было на нашей земле производств автомобилей, локомотивов, вагонов, вертолетов и многого-многого другого. Сегодня лишь я скажу, что освоено в стране 500
совершенно новых видов продукции, которые Казахстан никогда не выпускал. Осы тұста ерекше тоқталатын жайт, әлі де болса, өндірісті ұлғайтуға күш салғанымыз жөн. Себебі сол экспорттың 70% шикізат, яғни мұнай мен газ құрап отыр. Тағы 15% қара және түсті металдың үлесінде. Ал жалпы экспорттан тауып отырған табысымыз 50 миллиард долларды құрайды. Бауыржан, мендегі ақпарат осы. Мәліметтеріңе рахмет, Ердәулет. Біз жалғастырамыз. Халыққа жалған емес, шынайы ақпарат қажет. Мемлекеттік органдар кез келген жағдайда журналистерге жедел ақпарат беруге дағдылануы тиіс. Бұл мәселе бүгін ақпарат және коммуникацияларға қатысты заң жобасы талқыланған қоғамдық кеңес отырысында көтерілді. Қолданыстағы тәртіп бойынша салалық ведомстволар мен атқарушы билік ақпаратты 3 күннің ішінде береді. Ғылым мен техника дамыған бұл заманда бұл тым кеш. Осы аралықта әлеуметтік желілер арқылы жалған мәлімет тарап кетуі мүмкін. Жиынға қатысушылар осы мәселені бір жақты ету керек десті. Ал шындыққа жанаспайтын хабар таратқан бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты шара қолдану жөнінде ұсыныс айтылды. Официальный представитель или министрліктер мен жергілікті атқарушы органдардың баспасөз хатшылары немесе ресми өкілдері тез арада әрекет етуі қажет. Бұл заң жобасының өте маңызды тұстарының бірі. Қазір біз еліміздің барлық тұрғындарының қалаған тілінде қажетті ақпарат алуына қолжетімділікті арттыруға аса мән беріп отырмыз. Жалпы ақпараттық қана емес, қай салада да қырағы болған жөн. Жаһанда болып жатқан қаралы жайт, оқыс оқиғалар осыған мәжбүрлейді. Бүгін парламенттің жоғарғы палатасы ел қауіпсіздігін шегендей түсетін бірнеше заң қабылдады. Алғашқысы азаматтарды дактилоскопиялық және геномдық тіркеуге негіз болатын заң. Құжат 2021 жылы күшінен еді. Сол уақыттан бастап қазақстандықтардың жеке басын куәландыратын құжатында биометриялық ақпаратта сақталатын болады. Қарапайым тілмен айтқанда саусақ іздері енгізіледі. Бұл жерлестеріміз шекара асқанда және шетел азаматы біздің елге келгенде өте қажет дүние. Әрине, қауіпсіздік үшін. Осы уақытқа дейін бізде қарсы барлау туралы да толыққан заң болмаған. Бүгін Сенат қабылдаған келесі құжат осы олқылықтың орнын толтырды. Ұлттық қауіпсіздік қызметі шекара мен барлау қызметтерінің жұмысын өзара байланысын реттейді. Осыған байланысты 7 кодекс пен 24 заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілетін болды. Я думаю, этот закон нужен, тем более современные вызовы и қазір кезде әлемде елде қалыптасқан жағдай бұл заңның қаншалықты қажет екенін көрсетті. Банк құпиясы, бұқаралық ақпарат құралдарын пайдалану сияқты тұстарда аражікті өте дәл айырып біліп дайындалған құжат. Ол бас прокуратураның санкциясы арқылы жасалды. Келесі құжат волонтерлық қызмет туралы. Ол еріктілер институтының құқықтық негізін қалайды. Сонымен қоса өз еркімен тегін көмек көрсететін адамдарға қоғамның оң көзқарасын қалыптастырады. Олардың әрекетінің заң аясында болуына мүмкіндік береді. Бастысы еріктілер қозғалысының қатарын ұлғайтуға негіз болады. Қылмыс туралы біле тұра жақ ашпаған жандар жазаланады. Ол күдіктінің танысы, жақыны, бәлкім ата-анасы болуы мүмкін. Талап баршаға ортақ. Бүгін жоғарғы сот отырысында қаралған жаңа құжатта осындай тәртіп енгізу көзделген. Үкім қылмыстық кодекстегі баптарға байланысты белгіленеді. Айта кетейік, мұндай шара Ақтөбедегі қанды оқиғадан кейін қолға алынып отыр. Бұл істе тәртіп сақшыларына хабарламаған 18 адам жазаланды. Бүгінгі жоғары соттан қабылданып жатқан нормативтік қаулы бүкіл құқық қорғау органдарының тергеушілерінің жұмыстарын жеңілдетеді. Судьяларға жалпы сот жүйесінде осы санаттағы істердің сот практикасын қалыптастырады. Алматы облысының аумағында құлаған Су-27 әскери ұшағының ұшқышы аман. Ұшақ қорғаныс министрлігіне қарасты 21-751 әскери бөліміне тиесілі. Дәл қазіргі сәтке біздің қолымызда анықталған мынадай ақпарат бар. Ұшқыш майор Әділбек Сықақов түнде ұшуға машықтанбақшы болған. Бірақ ұшақ белгісіз себептермен басқаруға көнбей, бара жатқан соң оны елді мекеннен тыс жерге қарай бұрады. Ешқандай да нысанға зияна тимейтініне көз жеткен соң қарамағындағы техника тіптен ырықтан шыққан кезде катапультін іске қосып секіріп кетеді. Әскери Су-27 ұшағы Талдықорған қаласының маңында құлаған. Майор Ысқақ болған жағдайды басшылығына хабарлаған. Ескерте кетейік, апатқа ұшыраған ұшақ 1996 жылы сатып алынған. Ереже бойынша енді осындай маркалы ұшақтың барлығы тексеруден өтеді. Оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сейчас я уже выписался в военного госпиталя. Жарақат алған жоқпын. Жағдайым жақсы. Бүгін әскери госпитальдан шықтым. Ары қарай әскери қызметімді жалғастыруға дайынмын. Аталған төтенше оқиға бойынша нақты себептермен және мән-жайларын анықтауға бағытталған тергеу әрекеттері жүргізілуде. Қылмыстық істің
нәтижесі және қабылданған процессуалдық шешімі қосымша хабарланатын болады. Мән-жайды анықтау үшін бас әскери прокуратураның арнайы прокурорының басшылығымен жедел тергеу тобы құрылды. Оған Ішкі істер министрлігі, оңтүстік өңірлік әскери тергеу басқармасы мен Талдықорған әскери гарнизонының қызметкерлері жұмылдырылған. Соңғы 2 айда еліміз бойынша 177 мың азамат жедел респираторлы вирустық инфекцияны жұқтырған. 300 адам тұмауға шалдыққан. Бұл тек тіркелгені, ал жөтелден үйде емделуді жөн санаған қаншама. Қалай болғанда да тұмау қазір өршіп тұр. Жалпы батпандап кіріп, мысқалдап шығатын бұл аурудан қалай қорғанған жөн? Әріптесім Гүлмайра Қуатбайқызы жауап іздеп көрді. Күн райының құбылуына байланысты тұмау мен жедел респираторлы вирустық инфекция өршіп тұр. Тез тарайтын дертті қай жерден, қалай жұқтырып алғандығыңызды аңғармай қалуыңыз мүмкін. Алайда көпшілігіміз тұмауға жеңіл-желпі қарап, үйде жатып ақ сауығуды жөн санаймыз. Дегенмен мамандар дертті асқындырмай, дер кезінде дәрігерге қаралған жөн дейді. Егер адам өзінің бойында мұрын беттелу, немесе тамақ қыру, одан кейін дене қызуының көтерілу, бас ауру симптомдарын байқаса, онда біріншіден учаскелік терапевтке қаралу керек. Немесе үйіне шақыртуға болады. Тәулігіне 700 диагноздар болады, ОРВИ мен температурамен. Оның 50-інде біз госпитализация жасаймыз. Кей диагноздар болады, чтоб температура повышенная деп береді. А барсақ, градусник үйлерінде жоқ, айтады бізге градусникпен өлшеп берсеңіздер температураны деп. Тұмаудың өршіген шағында дәрілердің бағасы шарықтайды. Алайда кез келген қымбат дәрінің арзан баламасы бар екендігін естен шығармаған жөн. Арзан бағалары да бар, қымбаты да бар. Екеуінің составы бірдей. Бағасы 1000 теңгеге, 500 теңгеге артық. Тұмау қарсы порошок түрінде, таблетка түрінде жақсы өтіп отыр. Кейде сұранысқа ие маскалар. Жедел респираторлы вирустық инфекцияны жұқтырғандар саны соңғы 2 айда 177 мыңға жетті. Ал 300 адам тұмауға шалдыққан. Бұл республикалық көрсеткіш. Тек Астана қаласы бойынша вирустың 10 шақты түрі анықталған. Эпидемиология маусымының басталуыменен Астана қаласы бойынша 12 мыңнан астам жедел респираторлы вирустық инфекция тіркелді. Тұмаудың 2 түрі, ал вирустың 8-10 вирус түрлері де қазір тіркеліп жатыр. Қарапайым халыққа тұмау мен респираторлы вирустың айырмашылығы жоқ секілді көрінеді. Алайда әрқайсының өзіндік белгілері бар. Кез келген респираторлы вирус тыныс алу жолдарының белгілі бір бөлігін ғана зақымдайды. Ал тұмауға шалдыққан адамның дене қызуы 38-40 градусқа дейін көтеріліп, тыныс жолдары бітіп, бұлшық еттері ауырады. Әрі өзге созылмалы ауруда өрштет. Тағы бір ескерерлік жайт, тұмауға қарсы екпе респираторлы вирустық инфекциядан қорғай алмайды. Гүлмайра Қуатбайқызы, Еркебұлан Тілеуғазы, қорытынды жаңалықтар. Қарағандыда бұдан былай қар тазалау жұмыстары қатаң бақылауға алынады. Әр техникаға GPS қондырғысы орнатылады. Осылайша шаруасын шалас дейтін жауапсыз жұмыскерлер жалақыдан қағылуы мүмкін. Бұл туралы шаһардағы коммуналдық мекеменің басшысы айтты. Бүгін қала тазалығына жауапты мекемеге 60 техника тапсырылды. Мамандар көпшілікке су жаңа көліктердің мүмкіндігін таныстырды. Айта кетейік, қазір коммуналдық кәсіпорын меншігіндегі техника саны 180-ге жеткен. Бұл қаланы қанша қар басса да тазалап шығуға жетеді деп отыр жауапты мамандар. Арнайы техника ғана емес, елімізде шығарылатын кез келген көлікке келер жылдан бастап Era GLONASS деп аталатын құрылғы орнату міндеттеледі. Көлік иесі қиындыққа тап болып, еш байланыссыз қалған жағдайда құтқарушылар осы қондырғы арқылы оның тұрған жерін дәл анықтай алады. Оқиға орнына су жетіп, жедел көмек көрсету мүмкіндігіне ие болады. Айта кету керек, тетік автоматты түрде іске қосылады. Оның көмегімен тіпті көліктің қай жерде қандай жылдамдықпен жүріп бара жатқандығын анықтауға болады. Производители и импортеры сейчас имеют 2017 жылы 1 қаңтардан бастап Lada Vesta маркасына міндетті түрде осы тетік орнатылады. Ол GSM желісі арқылы жұмыс істейді. Жалпы кедендік одақ үшін жедел жауап қату жүйесі 2020 жылдан бастап міндеттелмек. Еліміз үшін тың жүйені сәтті орнатылатынына сенімдімін. Көлік дегеннен шығады. Алматыда көлік салығын төлемеген бір азамат 2 тәулікке қамауға алынды. 60 жастағы жүргізушінің мемлекетке 500 мың теңгеден астам қарызы бар көрінеді. Ол қымбат көлігінің салығын 2013 жылдан бері төлемей келген. Енді 48 сағатты қалалық ішкі істер департаментінің уақытша ұстау абақтысында өткізеді. Айта кететін жайт, мемлекеттік кірістер басқармасы көлік салығынан қашқандарға мұндай жазаны алғаш рет қолданып отыр. Қамауға алынған азамат қарызын өтемесе, өзге де шаралар қолданылатын болады. Бұдан әрі сот шешімін орындамайтын болса, біз бұл азаматтың
мүлкін тәркілейміз, есеп айырысу шеттеріне шектеу қоямыз, сәйкесінше бұл азамат шетелге шалмайтын болады. Ақтөбе облысында ауыл шаруашылығының аяғы алыс жақсы. Биылғы 11 айда саланың жалпы өнімі былтырғымен салыстырғанда 106% болған. Бұл көрсеткішке аймақта ашылған мал бордақылау кешені оң әсерін тигізді. Онда ірі қараны толық өңдеуге мүмкіндік бар. Комбинаттың жылына 7000 тонна өнімді өндіруге мүмкіндігі бар. Оның 40% экспортталады екен. Осы өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожиннің арнайы репортажы. Ақтөбедегі сүт зауыттары өндірістік қуатының тек 40%-мен жұмыс жасауда. Оған себеп шикізат тапшылығы. Ауылдағы сиыр сүті өңдеушілерге жеткізілмейтін. Ал тұрғындар үшін отбасы қажеттілігінен артылған өнімді саудаға шығаруда жол шығыны көп. Енді бұл мәселенің шешімі табылды. Жергілікті бюджеттен 500 миллион теңге бөлініп, кооперативтерге сүт пен ет таситын көлік сатып алынды. Мы планируем заключить договора с этими кооперативами. Біз ауыл шаруашылығы кооперативтерімен келісім шартқа отырып, зауыт қуаттылығын арттыруды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда көршілес Ресейдің Саратов облысына экспортқа шығады тауарларымыз. Шілде айында 10 тоннадан бастасақ, қазіргі таңда айына 30 тонна тауар жеткіземіз. Өңірде өндірілген тауар көлемінің артуы шикізатқа сұранысты еселей түседі. Сәйкесінше ауыл шаруашылығы кооперативінің құрылу жоспары да ақталуда. Қазіргі таңда аймақта 57 бірлестік құрылған. Ақтөбелік шаруалар негізінен ет бағытына ден қойған. 31 кооператив ірі қара етін нарыққа ұсынуды жоспарласа, оны сүт өнімдерімен айналысуды жөн көрген. Ал 11 бірлестік аралас бағытта жұмыс жасайды. 4 кооператив дәстүрлі емес шаруашылықты игеруді ниет еткен. Енді бірі көкөніс өсіріп, бақша өнімдерімен қамтуға атсалыспақ. Осы 2016 жылдан бастап дәстүрлі емес салаларды дамыту қолға алынды. Бал арасын өсірушілердің арасында осындай кооператив құрамыз деп отырмыз. Бұның бұндағы мақсатымыз олардың да өндірген өнімдерін бір сервистік дайындау орталығын құрып, солардың өндірген өнімдерін кәдімгі упаковкамен әртүрлі мөлшерде сөйтіп шығарғымыз келеді. Өндірістік кооперативтің тағы бірі Мәртөк ауданында құрылған. Бір мезгілде 300-ден астам ірі қараны жемдеп саудаға шығаруға мүмкіндік бар. Ауылдағы 90 түтін ауласындағы сиырларын осы бірлестікке өткізеді. Себебі әрбір мал басына мемлекеттен 18 мың теңге көлемінде субсидия беріледі. Ал тұқымды асылдандыру мақсатында көршілес облыстан бұқа алынып, ет бағытында сиыр өсіруге мүмкіндік жасалды. Это будет выгодно всем. Бұл кооперативтер барлығына, әсіресе шаруа қожалықтары мен ауыл тұрғындарына ыңғайлы. Бағдарламаның игілігін әрі қарай пайдалануды мақсат еттік. Бірігі арқылы мал басын көбейту жоспарда бар. Жаңа базаны салу да болашақтың еншісінде. Адамдар мал басын ұстауға қызығушылық тудырып отыр. Ауыл шаруашылығы кооперативінің тағы бір ұтымды тұсы делдалсыз саудаға алыстасады. Алыстағы ағайынның мендегі зая кеттік. Ет сүт өнімдерін тауар өндіруші мекемелерге тікелей өткізуге мүмкіндік бар. Мысалы, зауытқа түске дейін шикізат ретінде жеткен тауарды кешқұрым сауда сөрелерінен дайын күйінде табуға болады. Бастысы азық-түлік қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Экспо халықаралық көрмесінің құрылысы басталғалы 50 мың адам жұмыс тапқан. 322 отандық өндіріс орнының құрылыс материалдары пайдаланылып отыр. Бүгін көрмені өткізу жөніндегі қоғамдық кеңес мүшелерімен кездескен Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басшысы Ахметжан Есімов осылай деді. Шараға қатысушыларға арналған тұрғын үй құрылысы да аяқталған. Шетелдіктер 1300-ден астам пәтерде тұруға рұқсат сұрап, өтініш жіберген. Әрине тегін емес, жалдап тұрады. Тағы 4500-ға жуық баспана бар. Олардың барлығы көрмеден кейін нарықта сатылады. Ал жайлы қонақ үйлер жетпей жатса, меймандар жоғары оқу орындарының жатақханаларына да орналастырылады. Айта кетейік, экспо көрмесіне 126 миллион евро қаражат демеушілерден түссе, құйылған инвестиция көлемі 211 миллиард теңге. Начали передачу павильонов. Павильондарды тапсыра бастадық. Әзірге Бельгия, Германия, Франция, Қытай, Ресей секілді 8 елге бердік. Олар енді өз жұмыстарын бастайды. Олар дайындыққа біраз уақыт берілгеніне қуанып жатыр. 18 ұйым, 112 елдің өкілдері қатысады. Қазір билеттерді сату, экспоны насихаттау жұмыстары жүргізілуде. Ақпанда халықаралық қатысушылармен шешуші кездесу өткіземіз. Елімізде 5 триллион теңгеден астам қаржының мүлігі мен ақшасы жария етілді. 11 мыңға жуық қазақстандық екінші деңгейлі банктерден тиісті есепшот ашты. Әсіресе Астана мен Алматы қаласының тұрғындары науқанға белсенді қатысып жатыр. Ал шетелдегі заңдастырылған мүліктердің басым бөлігі Біріккен Араб Әмірліктері мен Ресейде орналасқан. Олардың жалпы саны 400-ге жуықтайды.
Айта кетейік, банкте шот ашпай қаржысын жария еткен қазақстандықтар ел қазынасына 11 миллиард теңге түсірді. Қазақстан Республикасының азаматтарына атап өтетін бір хабарлауымыз, ол науқан, мүлікті жария ету науқаны 31 желтоқсанда аяқталады. Ал жаңағы мемлекеттік кірістер органдарына декларацияны өткізу, ол осы 23 желтоқсанда бітеді 2016 жылдың. Осыны пайдаланып, мүліктерін және де қаражаттарын, ақшаларын жария етулеріне болады. Ал Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде салымы бар азаматтардың 30 желтоқсанға дейін өз депозиттерін толтыруға асыққандар жөн. Жыл соңына дейін есеп шотыңызға ақша салсаңыз, мемлекеттен сыйақы аласыз. Бұл баспаналы болуды армандаған жандар үшін әжептәуір қолдау. Шарипа Макеева тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің алғашқы салымшыларының бірі. 13 жылда оның үлкен отбасы осы банктен 11 несие алып төлеп тастаған. Енді немерелерінің қамын ойлаған Шарипа апай тағы бірнеше депозит ашып қойған. Бүгін тәжірибелі клиент мемлекеттік сыйақыға үлгеру үшін есеп шотын толтыруға келіп отыр. Бұл деген семьяға бір жағынан доход, прибыл, екінші жағынан бал жинауға да көп көмегі бар. Үйсі жүргенше аздан-аздан жинап үй алуға болатынына көзім жетіп отыр. Мен қуаныштымын. Сыйақы алғысы келетін салымшылар 30 желтоқсан кешкі сағат 6-ға дейін депозиттерін толықтырулары тиіс. Осы уақытқа үлгерсеңіз, депозитіңіз арта түсері анық. Мемлекеттік сыйақы жыл бойы жинақталған соманың 20%-ына есептеледі. Бірақ сома 200 есептік айлық көрсеткіштен артық болмауы тиіс. Биыл 2016 жылы есептік айлық көрсеткіштің 2121 теңгеге тең екенін ескерсек, бір депозитке есептелетін мемлекеттік сыйақы көлемі, ең максималды көлемі 84840 теңге болады. Есеп шотты толықтыру үшін банкке келу шарт емес. Ақшаны төлем терминалдары тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің онлайн банкинг жүйесі немесе электронды үкіметтің порталы арқылы салуға болады. Төлемдерді тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің серіктес банктері де комиссиясыз қабылдайды. Ұлан Нарынбек, Кенже Амраев, Валентин Лабанов, қорытынды жаңалықтар. Өңірлердегі электр энергиясы тарифінің құны бірдей болу керек. Қазір бір облыстың өзінде тұтынушылар әртүрлі бағамен есеп айырысады. Бұған себеп энергия беруші ұйымдардың көп болуы дейді мамандар. Елімізде мұндай мекеме саны 160-қа жуықтайды. Енді оларды біріктіріп, санын қысқарту арқылы мәселені шешу көзделіп отыр. Сондай-ақ 4500-ден астам электр желісі иесіз қалған. Оларға техникалық қызмет көрсетілмегендіктен апатты жағдайлар жиі болады. Оған қоса электр желілерінің 70% ескірген. Енді қараусыз қалған желілерді есепке алып, энергия беруші ұйымдарға талапты күшейту көзделіп отыр. Әрі қарай аймақтардан қысқа нұсқа. Петропавлда бірнеше жылдан бері қаңырап бос тұрған 5 қабатты ғимарат мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында күрделі жөндеуден өтті. Бүгін энергетиктер күніне орай 90 пәтерлі жатақхана жылу және электр тарату компаниясында еңбек етіп жүрген білікті мамандарға берілді. Астанада 4 миллион шаршы метр тұрғын үйді жылумен қамтамасыз ететін энергостанция пайдалануға берілді. Жылу магистралі Экспо 2017 нысандары мен елордадағы жаңа теміржол вокзалын, сондай-ақ мың жылдық аллеясын энергиямен қамтитын болады. Сондай-ақ бас қаламызда 10-ға жуық жылу магистралі жөндеуден өтуде. Бұл әлеуметтік нысандарға жылу жеткізуге мүмкіндік береді. Киік мүйіздерінің заңсыз сатылуына қарсымыз. Ақтау қаласында бөкендерді сақтап қалу мақсатында арнайы акция ұйымдастырылды. Еріктілер қоғамдық орындарда бұл жануарлардың мүйізін қабылдаймын деген хабарландырулардың орнына киік мүйіздерін сатқандардың қылмыстық жауапкершілікке тартылатындығы туралы ақпараттық қағаздар жапсырды. Келер жылы Атырауда достық үйіне жаңа ғимарат салынады. Бұл туралы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 20-шы сессиясында айтылды. Жиынға өңірдегі 17 этномәдени бірлестіктің мүшелері қатысты. Мәдени ұйымдардың жыл бойғы атқарған жұмыстары қорытындыланды. Ішкі татулықты қалыптастыруға белсенді атсалысқандар марапатталды. Бүгін Шымкентте жастар орталығы ашылды. Мұнда белсенділер 6 уақытта жұмыс жүргізеді. Мемлекеттік бағдарламалар туралы кеңестер береді. Орталық жанынан еріктілер мектебі мен психологиялық кеңес беру орны құрылған. Оңтүстік Қазақстан облысындағы халық санының 30% жастар екенін айтайық. Өңірде 14-19 жас аралығындағы 800 мыңға жуық азамат тұрады.
Елордада жылдың үздік 25 оқырманы анықталды. Байқау жеңімпаздары интернетте дауыс беру арқылы таңдалған. Жүлдегерлер бүгін Ұлттық академиялық кітапханаға арнайы шақыртылып, салтанатты түрде марапатталды. Араларында мемлекеттік хатшы, салалық ведомство басшысы және депутаттар да бар. Үздік шыққандар дүйім жұртқа фото көрме арқылы таныстырылды. Осы жерде 25 кітап оқимыз марафонының қорытындысы жарияланды. Онда 10 айдың ішінде 77 кітап оқыған азамат жеңімпаз атанды. Студент кезінде бастап өте көп кітап оқығам. Мальзактың бүкіл трилогиясын, Мағжан Жұмабаевтың атынан айналайын, Қабдеш Жұмаділовтың Тағдыр, Абай жолы романын, енді көптеген көп Толстойдың Арна Академиясын, интернеттің бүгінгі күні кітапты ығыстыра алады деп айта алмаймын. Себебі кітаптың орны ол бір бөлек, кітап адамды ойландыруға, өзінің бір түбегейлі пікірін білдіруге және де пікірін қалыптастыруға ықпал ететін бірден бір құрал деп білемін. Ертіс өңірінде пиротехникалық өнімдерді сататын дүңгіршектер мен дүкендер жіті тексеріліп жатыр. Бір қызығы, облыстағы бірде бір кәсіпорынның бұл тауарды сатуға рұқсат құжаттары жоқ болып шыққан. Яғни сауда заңсыз жүргізілуде. Бұл төтенше жағдайлар және ішкі істер органдары қызметкерлерінің бірлескен рейді барысында анықталды. Аймақтан әріптесім Ақмарал Есімханова сөз алады. Дәл қазір Павлодар қаласының сауда нүктелерінде пиротехникалық өнімдер саудасының қызған шағы. Қауіпті заттар жаңа жылдың көркін ашады, бірақ алапат өрттің шығуына себеп болу қаупі тағы бар. Осыны қаперге алған полицейлер мен өрт сөндірушілер сауда орындарына тексеріс жүргізе бастады. Здравствуйте. Из управления по ЧС, наметки по пожарной безопасности и проведения новогодних праздников. Рейдті өткізудегі мақсат өрт қауіпсіздігі мен азаматтардың бас амандығын сақтау. Лицензиясы жоқ өнімдерді сататындар әдетте өрт қауіпсіздігін сақтамайды. Пиротехникалық өнімдер тексерілмей, заңсыз сатылса, өрт тұтануы әбден мүмкін. Бұл заңсыз сауда нүктесінде пиротехниканың 30 түрі сатылады. Бағасы 15 теңгеден 160 мың теңгеге дейін. Мамандар бір күннің ішінде осы тектес 10-ға жуық сауда нүктесінде болып, кәсіпкерлермен кездесті. Рейд барысында олардың қолында рұқсат құжаттар, тіпті жеке көліктері жоқ болып шықты. Нәтижесінде заңсыз сатылған тауар түгелімен тәркіленді. Бүгіннен бастап облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері сауда нүктелерінде заңсыз сатылған пиротехникалық құралдарды тәркілей бастайды. Олай дейтініміз, қазіргі таңда Ертіс өңірінде бірде бір кәсіпкерде тауардың бұл түрін сатуға лицензия жоқ. Мәселен, дәл қазір тәркіленген бұл тауардың құны 1 миллион теңгеден асады. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 483 бабы бойынша хаттама толтырылады. Тауарды заңсыз сатқан азаматқа 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынып, өнім тәркіленеді. Мамандар тобы жедел алдын алу шарасын 31 желтоқсанға дейін үздіксіз жүргізбек. Тиісті заң талабына сәйкес тәркіленген өнім толық жойылады. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий. Қорытынды жаңалықтар, Павлодар. Қазақстандық саяхатшылар Талғат Жұмабеков пен Асқар Сызбаев 9905 шақырымға созылған сапардан оралды. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған велосаяхатта жігіттер Еуропаның 25 елінде болып, егемендік жылдарындағы Қазақстанның жетістіктерін дәріптеді. 24 тамызда Атыраудан Кәрғұрлыққа велосипедпен сапар шеккен жерлестеріміз 3,5 айға созылған саяхатты 10 желтоқсанда Барселонада аяқтады. Осы аралықта олар Қазақстанның интеграция туралы ұстанымын паш етіп, Еуразия жүрегіндегі еліміздің кешегі келбеті мен кемел келешегін баяндаған. Біздің велосаяхат әлі жалғасады. Жер шарындағы 140-тан астам елді аралап шығуға бел будық. Бірінші кезең аяқталды, енді Америка мен Африканы және Азия құрлығына сапар шегуді жоспарлап отырмыз. Қазақстанның тыныштықты қалайтын бейбіт ел екенін әлем халқы білсе дейміз. Әрі қарай әріптесім Руслан Оспанның негізінде бағдарламасы. Зейін қояйық, алдымен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.